Кеңес одағы тұсында Казгородок деп аталып, кейінгі жылдары үлгі болып атауы өзгерген ауылда 200-ден астам үй, округте жалпы 2000-ға тарта адам өмір сүруде. Наурыз айының соңғы күнінде аудан орталығында үлгі ауылдық округінің жаңа әкімі сайланып, сәуірдің алғашқы жұлдызында ресми қызметке тағайындалды. Алайда жаңа әкімді ресми таныстырған уақытқа дейін халықтың пікірі екіге жарылып, бірі ауылды елден шыққан адам басқаруға қажет десе, келесі тарап аудандық мәслихат депутаттарының таңдау түскен тұлға тізгіндеп, оған да мүмкіндік берілу керек деген пікірде болды. Аудан әкімі ауылдың мәдениет үйіне жиналған жұртшылыққа сайлаудың заң аясында өткендігін жеткізіп, әкімді жұртшылыққа таныстырды. На одном из этих сходов поднялся вопрос со стороны членов местного совета о том, что вы предлагаете выдвинуть в Акимы, кандидата в Акимы из числа местного населения. Да. Я вас услышал, я выдвинул. После чего мы провели сход в школе с членами местного сообщества. Было такое? Было. Я выдвинул 4 кандидатов. Правильно? В том числе были кандидаты из числа местного сообщества. Где я не могу понять, как вы с ваших слов утверждаете, что я втоптал мнение местных аксакалов и что-то сделал не так. Это я договорю, да? Мы выдвинули все. Каждая кандидатура прошла спецпроверку, скажем, сдала декларацию, прошла агитацию перед депутатами. Вчера состоялись выборы, и Сергей Жанович сейчас сам в этом скажет. И депутаты в большинстве голосов, согласно закону о местном государственном самоуправлении, выбрали данную кандидатуру. Здесь нарушений законности нет. Здесь, как говорит у нас Райхан Нукановна, я прошу, Нукановна, я услышал ваши просьбы, я услышал ваши слова, я вас выслушал, как аким района. Алина, я тебя помолчи, пожалуйста. Я знаю, что ты... Алина, ты помолчи. Ты здесь погоду нам не строй, пожалуйста. А вы погоду должны строить? Нет, почему? Потому что я не пришла. Потому что я не Екіге жарылған пікір бір лауазым. Бұл бүгінгі көрініс. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өткен жылғы жолдауында 2021 жылдан бастап ауыл әкімдерін халықтың өзі сайлайды деді. Жаңа реформаға сәйкес 4 үміткер де халық алдынан өтіп бағдарламасын ұсынды. Үгіт-насихат жүргізді. Қысқасы қолдан келгенше халықты қолдауға тырысты. Бірақ соңғы сөз аудандық мәслихат депутаттарында еді. Ал халықтың талабы мен үддесінен шығу үшін қандай әкім қажет? Вообще-то, знаете, если честно говоря, желание местного населения – это выбрать своего местного, который, знаете, что глазами видит, ушами слышит, душой болеет за свой сельский округ. Потому что кому выгодно, я не знаю. А местный житель, который вот мы предлагали кандидатуру, он полностью соответствует закону. Сонымен сайлау нәтижесі шығып, ресми тағайындау жасалды дедік. Жергілікті халық пен мәслихат депутаттарының таңдауы екі түрлі. Мәслихат хатшысы Серік Шәуенов неге бұлай болғанын халықпен жүзбе-жүз кездесуде түсіндіруге тырысты. Расында бүгін сізге келіп тұрған себебіміз кеше біздің ауданымызда сайлау өтті. 2 вакансия болғанда бізде қала әкімі және үлгі округ әкімі. Соған сайлау өткізді. Бұл сайлауға біздің аудандық мәслихат депутаттар қатынасты. Өздеріңіз білесіздер, заң бойынша бүгінгі күнге округ қала әкімдерді сайлайды аудандық мәслихат депутаттар. Қазір біздің аудандық мәслихат депутаттардың саны 10 депутат. Оның ішінде 9 депутат Нұр Отан партия мүшесі және 1 депутат ауыл партия мүшесі. Кешегі сайлауда түгел 10 депутат қатынасты. Сайлауды өткізген избирком ауданы. Одан кейін протоколды дайындады. Сол протокол бойынша 4 кандидат қатынасқан. Абжанова Ришан Жалдарганқызы 30% алды, 3 дауыс 10 депутаттан. Даулетханов Медет Кәрібайұлы 0. Исмағамбетов Мұрат Қабенұлы 6 дауыс алды, 60%. Нұрмұқанов Аян Жақсылықұлы 1 дауыс 10%. Шешім бойынша
Құдайберген Исмағамбетов Мұрат Қабенұлы 60%. Аудандық мәслихат пен әкімдік сөзін даттағандар да, ақтағандар да көп. Кімдікі дұрыс немесе бұрыс, пікірдің әр алуандығы түрлі ойға жетелегені жасырын емес. За столько лет, получается, сколько лет здесь в поселке были акимы, ни один из них здесь не остался, корней нету. Даже если они были каким-то образом, корней нету. И люди просто хотят человека увидеть, который здесь будет дальше жить, чтобы он хоть как-то в глаза, чтобы люди смотрел. Әуелде Ырысжан Абжановаға қолдау көрсетіп, кейін Мұрат Есмағамбетовтың кандидатурасына тоқтаған тағы бір ауыл тұрғыны жаңа әкімге мүмкіндік берейік деген пікірден танған жоқ. По работе мы неоднократно касались. Он, как сказать, порядочный по работе очень ответственный и знающий свое дело. Знаю его также лично, да. Знаю его как отца хорошего, знаю как хозяйственного человека. Где бы он ни работал, он старался быть очень требовательным, поэтому оставались не все довольные люди, потому что он был требовательный. Если бы он бы ничего не делал, ничего про человека не говорят. И очень много про него хорошего мнения. Дайте ему поработать. Я не говорю, что возможно, это разные факторы повлияют, не только один человек может способствовать. Что он где-то не оправдает, возможно оправдает. Надо проверить человека, нельзя вот так вот идти группой лиц против человека. Пусть поработает. Қош, әкім сайланды, қызметіне кірісті. Ал аудан басшысы тікелей міндеттерін халық алдында тізіп берді. Алдымен Мұрат Есмағамбетов ауылдың ойқы-шойқы жолдарын жөндеп, көшелерді жарықтандырып, ауылды сапалы ауыз сумен қамтамасыз етуі тиіс. Қазірден бастап ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша жұмыстарға білек сыбана кірісіп, ел игілігі жолында артылған жауапкершілікті көтере білу керек. Сынақ мерзіміндегі алғашқы 3 айда не істейді? Тұрғындар көңілін тауып, ең негізгі проблемаларды шеше ме? Оны уақыт көрсете жатар.